Оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырудан антирекорд тіркелді. Бір тәулікте COVID жұқтырғандар саны 8000-нан асқан. Омикрон штамы жылдам тарап жатыр. Қатаң шектеу шаралары 90-нан бері жеңілдетілген жоқ. Адамдар әлеуметтік арақашықтық ережелерін сақтауға міндетті. Бұл шара ауруханаларға түскен салмақты жеңілдетуге бағытталған. Жапонияда да эпидахуал күрделі. Ел үкіметі вируспен күресті күшейту туралы шешім қабылдады. Бұған дейін 16 префектурада карантин күшейтілсе, енді оған 18 қосылды. Елде соңғы тәулікте 60 мыңдай адамнан COVID анықталған. Омикронның жылдам тарауы жағдайды ушықтыра түсті. Шектеу шаралары ақпанның 20-сына дейін күшінде болады.